очков поделили и сторону увеличения, поэтому вот здесь удар, смотрим, добивание, Павлов хорош. Важно сейчас пас в ворота своей команды, тем не менее атака Астаны продолжается, но мяч ушел за лицевую линию. Сюда тапты Фокси. Фоксидин көтерген добы бұл жерде, бұл жерде. Каньястың баспен бақыттаған соққысы қақпаға дарымады. Бил Ақтөбе мен Астана осы ойынға айтып өтетін болсақ, қонақта астаналықтар жеңіске жетті. Елордадағы ойын теңге-тең нәтижесімен аяқталды, ал чемпионат... Бреши могут появиться, конечно, Юрия Латвиненко не хватает, здесь удар, нет. Защитники Ақтөбе отбиваются, Бауыржан Жылшиев опасно подавал штрафную. Так вот, одержать победу, но у Андона свое мнение на этот счет, поэтому что из силы пытается отбиваться Ақтөбе и по возможности создавать моменты. И снова Павлов вступает в игру, удар через себя. Канес решил удивить. А публику, впрочем, не в первый раз. Вот она там у Сербаева, но это повтор момента, где Павлов прямо перед собой отразил и удар через себя. Еще раз смотрим. Никто не дотянулся до этой передачи и удар. Этот полузащитник Роджер Канес подает налево там Дмитрий Шамко. И сейчас хороший момент был у Джолчиева, но упустил. Кожаный снаряд. Полузащитник. Ақбердің жойқын соққысы бар екен білеміз. Алайда Асхаттың бұл жерде соққысы тура шықпады. Енді Джолчиев. Меньше, чем и даже помог пройти своей команде финске. Хек, смотрим, здесь атака Астаны. Вновь защита Ақтөбе. На высоте действует. Бранко Ильич. Подает 10 номер Астаны. Подача. Опасно. Шамко пробьет, нет! Перекладина попадает мяч. И на добивании здесь Роджер Канин снова эффектно решил пробить. Тем не менее, мяч ушел за лицевую. Дача на Фоксе. А Шамко на подхвате здесь прошел одного и тут же пробил мяч. Попутно задев кого-то из игроков Астаны, а попал в перекладину. Джолчиев здесь выиграл воздушную дуэль, ну а это прыжок Роджера Каниса. Отбили сейчас астанчане. Лежит Мусырбаев на левом фланге. Прострел. В направлении Джолчиева, но его опередил Станислав Абау. Давай. Нет, Шамко, подача! И с убойной позиции сейчас промахнулся, подключившийся к атаке Евгений Постников. Нам показывают героя, автора, вернее, предыдущего эпизода. Но это ухмылка Павлова. Все под его контролем. Пытается зарядить, настроить своих партнеров. Героить времени у него было бы мало. Но так опасно играть против игрока Ақтөбе. Можно и 11-метровый заработать. Правда, листок Антонова молчит. Ослабенца сел в запас. Абзал Дюсенбеков, футболист сборной Казахстана. Недавний лимитчик, продукт лимитом. Вернее, правило у молодых футболистов. Данилова шығарамай қырған сәтін көрдік. Дидардың міне алыстан бақыттаған соққы. Ал бұл Ненад Эрич үшін қауіп бүлкін тудырмады. Жанкүйерлердің дәл қазіргі қолдауы гол-гол деп айқайлауы түсінікті де. Міне бұл жерде, бұл жерде Павлов Станислав. Молодец, жарайсың. Жоғарғы дәрежеде көрсетуде. Тағы бір шабуыл. Бұл жерде Ақтөбелік қорғаушылар әзірге допты айып алаңынан шығарар емес. Таңат Нөсербаев бір ойыншыдан оп-оңай өте білді. Бұл жерде көтерілген допқа тағы да Ақтөбелік қорғаушылар жеткен. Фокси Кетиваманың бақыттаған соққысы. Тағы да Аделлея баспен бұл допты шығара білді. Жуков міне әрине қарымта шабуыл кетпес үшін кез келген шабуылды доп көтерген сәті. Бұл жерде қақпаға бағыттаған, қақпаға бағыттаған добы биік кетті. Станислав Лейцел завоевать чемпионский титул он не сумел, поэтому с ним решено было не продлевать
контракт, затем он уехал в одну из арабских стран, тренировал. Там. Жылдам топ тойынға қосты. Серікжан Мұжықып сол қаптармен Кабананға жеткізген бұл жерде. Гол! Кабананга! Жуниор Кабананга бүгінгі ойындағы жеңіс голын соққандай. Яғни елордалық клубқа екінші жыл қатарынан чемпиондық атақты сыйлайтын голдың авторы атанды. Міне қайталау сәтін көріп тұрсыз, Серікжан Мұжықып Джуниор Кабананганы опыр. 2015 жылғы Қазақстан премьер лигасының жеңімпазы елордалық Астана жеңіс голының, алтын голдың, алтын доптың нәтижелі соққының авторы Джуниор Кабананга. Бүкіл ойыншылар дәл қазір Кабананганы құшақтап құттықтап жатыр. Бұл бүгінгі жетістік ең бірінші кезекте тағы мәрте тоқталып өтпеске болмас. Станимир Стойловтың Қазақстан премьер лигасының біріншілігінің аяқталуымен тағы мәрте құттықтаймын. Нағыз мықты, шын жүйрік чемпион болды ғой деген ойдамын. Бұл оймен сен де келісетін шығарсың. Қалай ойлайсың, Астана биыл чемпион болуға лайықты болды ма? За вторым подряд завоеванным чемпионством и вторым в истории этого молодого клуба Станимир Стойлов проделал по-настоящему громадную работу, и его будущее в Астане зависело как раз таки от чемпионства, которого он все-таки выиграл, вырвал на финишную кубку. Да и рад, что касается вопроса моего. Елордалық клубтың жанкүйерлерін тағы бір мәрте құттықтаймыз. Астана өз тарихында тұңғыш рет 2 жыл қатарынан чемпион атанып отыр. Бұл құрылғанына 6 жыл ғана болған команда үшін үлкен жетістік. Міне чемпиондардың жанкүйерлерге деген алғысы, жанкүйерлермен қуанышын бөлісуі. Міне команда мен ойыншылар мен жанкүйерлер арасындағы махаббат осындай үлкен